Сәлеметсіңдер ме балалар? Көңіл күйлерің қалай? Бүгінгі күндеріңе сәттілік тілей отырып, математика сабағын бастаймыз. Бүгінгі сабақта бір таңбалы сандарды ондықтан аттап өту арқылы қосу кестесін құруды меңгересіңдер. Бір таңбалы сандарды ондықтан аттап өту арқылы қосу кестесін қолдануды үйренесіңдер. Ал балалар, сендер санауды жақсы көресіңдер ме? Өте жақсы. Ендеше, 20-ға дейінгі сандарды әуелі тура, одан соң кері санап көрейік. Қанекей, барлығымыз бірге санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Енді кері санайық. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ал балалар, бұл жерде не байқатыңдар? Әрине, бір таңбалы және екі таңбалы сандарды байқатыңдар. Жарайсыңдар балалар, ендеше экрандағы тапсырмаға назар аударайық. Кім көп теңдік құрастырады оның ойынын ойнайық. Бізге 14, 15, 16, 17 деген екі таңбалы сандар берілген. Яғни бұл тапсырмада осы сандардың құрамын табуымыз қажет. Біз ол үшін өрнек құрастырып көруіміз керек. Яғни сұрақ белгісі тұрған жерге бір таңбалы сандарды қойып, өрнектің мәнін табамыз. Ендеше қағазымыз бен қалап сабымызды қолымызға алып, өзіміздің шапшаңдығымызды көрсетейік. Дұрыс жауабын экраннан тексеріп көріңдер. Өте жақсы. Бұл жерде қандай қорытынды жасадық? Яғни 14, 15, 16, 17 сандардың құрамын табуда кез келген өрнектерді олар біреу емес, бірнеше болуы мүмкін немесе қосылғыштардың орны ауысып түсуі де мүмкін екендігін байқадық. Осы сандар құрамын анықтау арқылы 20 санына дейінгі кез келген сандарды қосудың оңай жолын үйренейік. Ол үшін экрандағы кестеге назар аударайық. Қолымызға құралдарымызды ала отырып, қатар және баған бойынша қосылғыштар мен қосындының мәнін салыстырайық. Дайын болсақ бастаймыз. Кестеде не көріп тұрмыз? Әрине дұрыс айтасыңдар, қосу кестесі берілген. Бұл жерде толық кесте көріп тұрсыңдар ма? Әрине толық емес. Алдымен қатарларға назар аударайық. Неліктен 2-ші, 3-ші, 4-ші қатарлардың төменгі бөлігі боялмаған? Әр қатардағы сандарды қосқанда бірдей сандар шығып тұр. Өйткені бұл өрнектерде бірінші қосылғыш бірге кеміп отырса, екінші қосылғыш бірге артып отыр. Ал енді баған бойынша қосқанда бірінші қосылғыштар бірдей де, екінші қосылғыш бірге артқан сайын қосындының мәніне бір сан қосылып отырады. Баған бойынша жазылған өрнектердің қосындысының мәні әртүрлі шығады. Келесі тапсырманы орындау үшін қолымызға қағаз қалам сабымызды ала отырып экранға назар аударайық. Бұл тапсырманы орындау сендерге қиындық келтіре қоймайды. Өйткені алдыңғы тапсырмада берілген қосу кестесін жақсы түсініп алған болсақ,
Бизге өрнектердің мәнін табу қиындық келтірмейді деп ойлаймын. Ал қанеке, дайын болсақ бастаймыз. Дұрыс жауабын экраннан тексеріп көріңдер. Ал экрандағы өрнектің нәтижесі мен сендердің шығарған нәтижелерің бірдей болды ма? Жарайсыңдар балалар, бірдей болды деп ойлаймын. Өйткені сендер бұл өрнектерді жақсы шығаратындықтарыңа сенімдімін. Келесі тапсырмада қосу кестесін пайдаланып, берілген өрнектердің мәнін табыңдар. Ол үшін Өрнектің мәнін табу жолын кестеге сызықтармен белгілеп көрсетіңдер. Өрнектің мәнін қоршап сызыңдар. Осы тапсырмаларды орындау барысында мынадай қадамдарды орындадыңдар. Ал балалар, егер де берілген критерий бойынша сабақты меңгерген болсаңдар, құс тұмсық белгісін қойыңдар. Бүгінгі сабағымызда қаншалықты меңгергенімізді байқау мақсатында Отбасы мүшелерінің көмегімен сызбада көрсетілген мәліметтерді пайдалана отырып, есептер құрастырып, оларды шығарыңдар және де достарыңмен бөлісіңдер. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше, қош сау болыңдар, балалар.